Қарғанды облысы Қарқаралы ауданындағы шаруа қожалық иелерінің ірі қарамалы қауіпті дерт жұқтырды. Бүгінде 14 бас жойылды. Індет ошағына карантиндік шаралар енгізілді. Енді ол жерден малдың өнімі мен етін шығаруға тыйым салынады. Қарасан, тек ірі қарамалға топырақ арқылы жұғатын бұлшық ет ауруы. Қауіпті індетті алғаш анықтаған шару иесі бірден мал дәрігеріне хабар бермегені үшін әкімшілік жазаға тартылды. Карантин 14 күнге жалғасады. Шараларда ауруға қарсы жүргізетін республикалық эпизодияға қарсы отряд болған жаңа шаруа жоқты толығымен ауруға қарсы дезинфекциялық жұмыстар жүргізеді. Ауруға тән мал жасына байланысты вакциналау жұмыстар жүргізеді. Бүгінгі бақылауда өлім жітім тоқталды деп айтуға болады.